Ұлттық мұра ұмытылмайды. Үш айда бір рет ұйымдастырылатын көрмеге ұлттық киім үлгілер, заманауи стиль үйлесімділігі сақталған өнімдер қойылған. Олардың қатарында Литва, Грузия, Өзбекстан және Қырғызстаннан әкелінген киім-кешектер де бар. Оңтүстік Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасының мұрындық болуымен өткізілген шараға ТМД елдерінің үздік дизайнерлерін біріктіруге мол мүмкіндік береді. Бұл жәрмеңкелік шара қаламызда биыл 8-ші рет өтуде. Біз қазір ұйымдастырушылармен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Алда мұндай шаралар тағы жоспарлануда. Қазақстандық дизайнерлер өз топтамаларында ұлы дала елінің мәдениеті мен тарихын жеткізуге тырысқан, түрлі бағытта жасалған жұмыстарды шығыстық колорит біріктіреді. Сәнгерлер өз туындылары арқылы қазақ елінің ұлттық нақыштағы ою-өрнектері мен сән әлемінің саналуандығын көрсетуге басымдық берген. Осы көрмеге қатысып жатырмыз. Көрме өте жақсы өтіп жатыр. Бұл жерде бізде Қазақстандық, барлық қазақстандық дизайнерлер және Өзбекстаннан басқа мемлекеттен келіп жатқан дизайнерлер бар. Қазақстандық өнімді қолдайық деген жоба. Дизайнерлердің талғамы мен олардың қолынан шыққан туындыларына тұтынушылардың бірі қызығушылық білдіріп сатып алып жатса, енді бірі тапсырыс жасап үлгеруде. Көрсетілім барысында қонақтар топтамаларға өз бағаларын да берді. Жалпы бұл выставканы жай киім көруге келгенмін, бірақ ұлттық киімдерді көрген кезде мен бірінші ерекше назарға алып, бірінші мына көйлек осы жерді аралаған кезде қазақтың ұлттық киімі ерекше мынау оюмен түскен көйлек ұнады. Тойларға кез келген салтанатты іс-шаралар алдымызда наурыз келе жатыр, мысалы наурызға киюімізге болады. Өте ұзын қазақтың келіні болғаннан кейін зеден төмен тобықтың тұсында киген көйлектерді жақсы көремін, сондықтан да ұнатып көріп тұрмын. Көрмеде шетел брендтерінің топтамалары, бет әрлеушілер мен стилистерден мастер-класстар ұйымдастырылды. Түрлі бағытта жұмыс жасайтын отандық дизайнерлердің ендігі мақсаты өз туындыларын экспортқа шығару. Аталған дизайнерлік көрме 4-ші наурызға дейін жалғаспақ. Мадина Абайқызы, Нұрдәулет Ыбыраев, Нар Ньюс.